Светлана Пластинина қақыған қыста суық үйде жан бағуға мәжбүр. Жалғызбасты қария қазір шатырсыз үйде тұрып жатыр. Баспанасын жылыту үшін көгілдір отынды күндіз-түні өшірмейді. Ол жұмыс істемей қалса болды, қабырғадан су сорғалай бастайды, дейді кейуана. Үйіндегі жиһазда дымқыл тартып кеткен. Сакимата приходили. Трансэнергодан адамдар екі рет келді. Жылу құбырларын қарап, өлшемдер алып кетті. Қайта оралмады. Қалалық әкімдіктен де өкілдер екі рет келді. Шатырды жөндеп беруге уәде берді. Күтіп отырмын, уәделерінде тұратын шығар. Екінші топ мүгедегі үшін ары-бері қозғалу да қиын. Ауруханаға жиі түсетін қарттың өз күшімен жөндеу жұмыстарын жүргізуге шамасы жетпейді. Жалғызбасты әжей қайырымды жандардан көмек күтеді. Жағдайдан жергілікті билік хабардар. Пәтерді жөндеуге кететін қаржыны да есептеп қойыпты. Бірақ қыс мезгілінде жөндеу жұмысын жүргізуге ешкім кірісе қоймайды, дейді қалалық тұрғын үй инспекциясының басшысы. Там у неё не только крыша. Светлана Пластининаның тек шатыры ғана емес, қабырғасында қалпына келтіру керек. Қыста жөндеу жұмысын жүргізу қиын. Оның үстіне көрші пәтерде ешкім тұрып жатқан жоқ. Бос тұр. Оның терезесі де, есігі де жоқ. Қазір сметалық жобасын жасадық, болжам бойынша 1,5 миллион теңге қажет. Көрші пәтерде өрт өткен жылы жазда болған. Төтенше жағдай болған уақытқа дейін де Светлана Пластинина пәтерге нашақор қаңғыбастарды жинайтын көршісінен көресін әбден көрген. Жанып кеткен үйге қатысты шешім қабылдау үшін қожайынын табу қажет екен. Енді зейнеткерге тиісті шаруа жасалмайынша осында үйде тұруға тура келеді. Перизат Көмекбайқызы, Алматы телеарнасы, Ақтөбе.